Хей, сәлем, достар! Сізге мен Хан KZ. Бүгін біз, достар, кеше мен осы YouTube House-ың ауылына келген болатынмын. Кім есінде, алдыңғы оны көріп кетсеңдер де болады. И осы YouTube House-ың ішіне бізде пустой болды. Бүгін мен 2-3 сағат отырып, ішіне жиһаздар қосқан болатын. Қазір мен соған обзор түсіретін боламын. Бұл видео бізде ерекше, өйткені мен өзім жалғыз емеспін, мен қасымда Мейрамбек хан. Амандасып кет. Хей, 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 хей. Сәлем, достар, мен Мейрамбек, біз Майнкрафт ойнайтын боламыз. Мен өзім көрмедім, ал біз кеттік. Ал, достар, видеоны бастайық. Достар, шынымен бізде Мейрамбек ішін ешқашан көрген жоқ, енді көретін болады. Еще осы ауылды дұрыстап көрсететін боламын. Әлі Делиме Айшуақтың YouTube House-ы, прикинь, сеніп тұрсың ба сен? Иә. Телефонда да бар ма, не? Иә, бар екен. Постройка деген бір приложениеден өткізіп алған болатын. Көрсетейін бәрін, соңында YouTube House көрсететін боламын. Достар, сендер де бірінші рет көресіңдер. И Мейрамбек көз, Мейрамбек кезетті көретін болады. Сындырмасаң болады. Қана бұл просто грядка, қайтадан еге саламыз. Келесі бізде легендарный кузница. Ана Делиме Айшуақтың легендарный кузницасы. Қана мына жақта, шынымен мына жақта бізде астында ше сандық болып жатады, секретный ше. Қана мына жаққа сандық қойып қойсам болады алдыда. Қана мына жақта кровать, мына жақта ноутбук болады еді бір модтағы. Бірақ осы мод, мен өткізген мод телефонда бар, ал дилиндер қолданған мод ол компьютерде бар. Сол үшін телефонда модты көрсететін боламын. Достар, видеоны до конца көрейік. Барлық бөлмеде бізде ерекше, бәрі бір біріне ұқсамайды, еще бәрінің функциясы бар барлық заттардың. Мына жақта да барайық. Мына жақта бізде Делиме Айшуақ өзінің грядкасын қайта қайта, барлық видео сайын қайта қайта істей беретін еді ғой сол. Так, кейін бізде мына осындай үлкен сарай. Ештеңе түспейді. Креатив сон өткен ғой. Тоқта, кейін мына жақта бізде колодец, мына жақтан су алуға болады. Еще анау мэрдің үйі, танисың ба мынаны, кәдімгі мэрдің үйін? Мен ба, білем. Иә, мэр ше, анау бастық, әкім. Мына жақта верстак тұратын деген. Иә, осы ауылдың әкімі тұрады мына жақта, бай да, короче. Ол бізде кәдімгі, мына жақта бізде кәдімгі үйлер, ар жақта тағы бізде кәдімгі үйлер. И кеттік, ең басты, осы видеоға не үшін кірдік, соған келейік. Тротуар келсек болады, міне. Так, кеттік, көрейік мына жақта. И мына жақта, білмеймін, бір нәрсе. Қалаға баратын жол бар ма? Қалаға баратын жолы пока что жоқ, бірақ осы қала картаны өткізсек те болады, ол да бізде Гуглде бар. Мынау, білмеймін, мынау не екен, менің ойымша, көлеңке сияқты. Так, қандай басында сразу бірінші мод кездестіруге болады, қандай далаға байланысты. Емес еді ғой. Осындай ғой. Обновление болған ба үйінен? Иә, обновление болған, соңғы версиядағы үйлері. Мына жақта бізде скамейка, қандай далада тұратын, отыруға болады обязательно, қандай функциясы бар. Көрсем, бірінші модты уже көрдің. Қандай келесі модты затта бізде Gmail. Қандай бассаң, міне, открыть шықты. Міне, ана бізде осындай пост бокс дейді. Короче, мына жаққа бізде хаттар салуға болады. И қана мына жақта бізде текст YouTube House деп ағылшынша жазған болады. Неге ағылшынша? Өйткені ағылшынша жазсаң, тексттер үлкен болатын болады. Көрдіңдер ма? Мынаны бассақ, бізде, міне, светильник жағады үсте, көріп тұрғандарыңда. Қана жақ, көрінді ма? Үстінде светтер жанды, қана көрін. Еще мына жақта бибылдататын бар. Бері кел, мына жаққа кірмей жат. Естіп тұрсыңдар ма? Міне, естіле ма? Короче, бізде бибылдататын бар. Так, кірейік. Қана неге қараңғы? Біріншіден, бұл бізде шынайы функциональды болғаннан кейін. Иә, қана мына жақта бізде свет, и бұл свет бізде екі светті қосатын болады. Мына светті басып көр, қана не қосылады? Мына жақта бізде телевизор тамның бөлмесі қосылады. Ананы қоссаң, бізде осы коридор. Қара, мынаны жағу үшін қай жақта деп ойлайсың? Светильнигі қай жақта деп ойлайсың? Е, оны баспайсың, андай светильник тапсай. Ана тұр, ана дуалда, ана тұр. Иә, сол, соны бассаң. Андай, достар, осы жақта білетін шығарсыңдар деп ойлаймын. Делин мен Айшуақ, Нұрсая, Еңлік төртеуі мына жақта борщ пісірмейтін біз, есіңде ма? Иә. Мына жақта отырып алып. Борщ пісіреді. Кейін мына жақта тағы бір зал. Бұл Делинде болды ма, бұл оны есімде емес. Қасында Делин болса ғой. Иә, кайф болады ше. Соң NPC бар шығар деп ойлаймын, текстурасы. Кейін жақта жаңа жылский вайп болып жатыр, жаңа жылға бір құттай қалған болатын, 4-5 ай қалған еді. Иә, қана мына жақта тамақтар ішуге болады. И мына жақта бізде асхана. Мына жақта барлық заттың өзінің функциясы бар. Мысалы, мына холодильник, міне, андай холодильникті ашқан болатын. Астында ашамыз, міне, ашуға болады да, и ішіне бөлек бөлек затты сындырып болады. Ана мына жақта бізде морозильник, мына жаққа мұздай заттарды қатыруға болады. И астында бізде кәдімгі холодильник, көрінеді, ішіне заттар салуға болады и жабуға болады. Көрдің ба, көріп тұрсың ба? Иә. Бізде кәдімгі шкаф, қарап, ашуға болады. И открыть бассақ, бізде осындай инвентарь ашылатын болады. Та блендер шынымен істейді блендер, прикинь. Үш алма ма, бір нәрсе салсаң, зат, сок істеуге болады. Е, достар, көріп тұрсың ба? Мына жақта бізде шиша бар да, и сол шишада бізде әртүрлі заттар ғана: жемістікі, жүзімдікі, мороженныйдікі, энергетиктікі. И мынау жұмыртқа дейді. Бір кітапта көрсететін болады, достар, келесінде көрсететін боламын. Мына жақта бізде микроволновка, мына жақта шынымен бір зат пісіруге болады. Е, не қойып жатрсың, достар? Мына микроволновка істейтін болады. Қана ашып көрші микроволновканы. И ішіне ет салуға болады. Қана көзімше салам. Оп, міне, сосиска салдым. Қана, оп, міне, екі сосиска піскен болатын. Мына жаққа бір стак салыңдар да болады. Е, мына жақта не тұр? Осы картаның дубли кровати бар менде. Если что, осы карта өшіп кетсе, мен екінші жерден шығатын боламын. Мына жақта раковина су болады. Мына жақта бізде Әлі бір күн не істемей жатыр, кеттік. Короче, мына жақта киім заттар жууға болады, мынаны жабуға болады. Мына мен білген бойынша туалет. Иә, мына жақта бізде Делинді көрген болсаңдар, туалет болу керек. Қандыр, мынаны бассақ, бізде жанады фонарик. И қандай, мына жақта қол жууға болады, мына ваннада шомылуға болады. Мен жиһаздарды да көрсетіп жатырмын. Плюс, достар, қараңдаршы, Мейрамбек қалай отырсын, отырған хаха көрінеді екен. Кейін мына жақта бізде дәрет алуға болады, кім мұсылман, түсіну керек. И мына жақта мусорка, бумага салуға болады. И мына жақта душ. Қана, душқа шынымен түсуге болады. Қана, душқа түсуге болады. Оп, қосамыз, қосуға болады. Дауысы қатты шығып жатыр ма, бір бәле? Ана шомылып жатыр. Так, өшіріп қоюға болады. Так, кет. Мына жақта канализация бар, айтпақшы, көрсетсем болады бәрін. Так, шығамыз. Так, шығамыз, светті өшіріп кетейік. Мына жақта бізде подвал болатын болады. Қана, мына жаққа мен әдейі свет қойған жоқпын. Так, иә, анау мен шынымен есімде, мына жақта Делимен уақыттар Оружие бар ма? мылтықтарын тығады. Мына жаққа мен әртүрлі заттар қойған болатын: ящик, стол, керек емес заттарды қойып қойған болатын. Короче, мына модтағы, е, мынау. Так, кеттік, келесі екінші этажға көтерейік. Мен Нұрлағаптың, Айшуақтың, Делиннің, Ринат Флейстің үйін и өзімнің бөлмемді қылған болатынмын. Өзіңе Так. жаздым маған. Кейін істейтін боламыз. Қара, мынау бізде Флейстің бөлмесі. Қара, Флейсті білесің ба, кім екен? Иә. Көк жаңа, шеті печенье ше, бір жағы. Светті қосамыз и қос, қос. Қара, көк кровать. Вау, қана, мына жақта бізде кровать. Мынаны былай қосып қойсаңдар болады. Мына жақта бізде хромакей, телевизормен көруге болады. Так, мына жақта бізде ол жұмыс істейді, мына жақта видео түсіруге. Неге компьютер осындай сәл ескі десеңдер, бұл модта бізде компьютер жоқ. Достар, комментке жазып кетіңдер, келесі видеода компьютер, ноутбук қосатын мод өткізей ме, өткізбей ме, соны жазып кетіңдер. Так, мына жақта магнитофон, мына жақта тақта. Сағат. Иә, сөйтіп түнгі 2 дейді. Еще мына жақта тақта, қандай видео түсіруге болады, соның идеяларын жазса болады. Короче, бізде көк түсті бөлме десек те болады. Мына жақта хромакей, видео түсірсе, артын алып тастауға болады. Так, өшіреміз, светті өшіріп кетейік. Так, кеттік келесі бөлмеге. Келесі бөлме бізде Ринаттың бөлмесі, көкшіл түсті, андай жасылдау. Так, кірсейін, алып тұрсын. Так, міне, свет жақты. И міне, Ринаттың бөлмесі бізде осындай. Қана, бізде мына жақта сразу елка, телевизор. Мына жақта отырып телевизор көрсеңдер болады. Мына жақта тақтаға идеяларын жазса болады. Мына жақта ұйықтауға болады. Ой, мынау ұйықтауға болады. Ана жақта свет өшіп қосуға болады, шкаф. Так, иә, міне, и мына жақта видео түсіруге болады. Так, достар, кеттік келесі бөлмеге, кеттік. Бұл Ринаттың бөлмесі. Ринатты білетін шығарсыңдар деп ойлаймын. Келесі бізде легендарный Нұрлан Қаламовтың бөлмесі. О, қара маған ұнайды. Қара түсті ұнатады, Мейрамбек те ұнатады, Нұрлан, бәрін ұнататын шығарсың деп ойлаймын, барлығы ютуберді. Мына жақта компьютер, арқаңға хромакей арқасы, мына жақта принтер, ескі компьютер, мына жақта тарелка, заттар салып қоюға болады. Мысалы, міне, сосисканы салып қойсам болады, міне, осылай. Так, мына жақта тақта, идеяларын жазуға болады. И мына жақта бізде кроваты, кроватын салуды ұмытып кетейін дедім ғой. Печенье. Сәл печенье алуға болады мына жақтан былай жайлап или қоюға болады. Так, мына жақта телевизор көреді ол, отырып алып мына диванға, о деп отырып көрсе болады. Мына жақта да жаңа, мына жақта да жаңа жылский заттар бар, если что. Не, мына жақта бізде шай ішуге болады, тамақ ішуге болады. Ал мына диван не үшін деп ойлайсың? Мына ауылға өте әдемі, ауылға қарап отырсаң болады, өте жақсы. Так, кеттік, Нұрлан Ғабыттың бөлмесінен шығайық. Так. Дина Айшуақты көргім келіп жатыр дейді бөлмесін. Достар, бөлмелер ұнап жатқан болса, лайк басып, коммент жазып, тіркеліп кетейік и бағалап кетейік. Соңында, осы видеоның соңында 1-ге шейін бағалап кетейік. Келесі менің бөлмем. Кеттік, менің бөлмемді бірінші көріп кетейік. Жасыл түсті қылдым әдейі, басқаларына ұқсамасын деп. И қара, так, свет жағамыз. Міне, жақтым. Мына жақта бізде чуть чуть Нұрлан Ғабытқа ұқсайды, но қатты ұқсамайды. Мына жақта кровать зато, ол жақта тақта болды, мына жақта. О да особенно болмады. Так, мына жақта менде асхана бар. Қандыр, міне, бізде әлі затты істеуге болады. Қарап тұрасыз, закат. Закатқа қарауға болады. Қандай, вау, қандай әдемі. Мына скрин де болады, обой қойсаңдар болады, ноутбук болса, ноутбукпен көріп жатқан болсаңдар. Мына жақта диван, телевизор бар. Мына жақта тақта, мен идеяларымды жазамын әдемілеп. И мына жақта шай ішемін. Өте жақсы, әдемі жасалған. Мына жақта заттар қойсам болады. Так, кеттік. Кімнің бөлмесі деп ойлайсың келесі? Мына кімнің бөлмесі деп ойлайсың? Стакан. Мына оқымай ақ көрші, кім бөлмесі деп ойлайсың? Делин. Делиндікі ана свет жақ. Қай жаққа свет жақпай? Так, свет жақта. Мына жақта бізде диван. Еще осы бөлмеде сендер білулерің керек деп ойлаймын. Мына жақта бізде шай ішеді, Бұл комната диванға үлкен ғой. отырады. Мына жақта бізде артында көк хром екен, если что. Мына жақта бізде фиолетовый кіреберіс. Мына жақта бізде ұйықтайды, сағаты бар, телевизор бар. И мына жақта гардероб. Мына жақта киінетін зат қой негізі. Мынау кітапхана емес бұл, ара ма? Так, бұл цветі және гардеробтың, если что. Так, кеттік. Келесі бізде оның балконы бар, тек оның балконы бар тек. Білетін шығарсың, бұл балконда легендарный, білесің, иә? Бірақ мен білмейді екен. Мына жақта екі мүсіні бар ша, Айшуақ деген. Жоқ қой бірақ. Иә, жоқ, бірақ оны өткізсек болады. Қа, бері кел. Қай жаққа ұшып баратсың? Құлап өлейін деп отырсың ба, не? Так, Делиндікі бізде осындай. Бұл бөлмені білулерің керек деп ойлаймын. Мына жақта еще күміс кнопкалар болатын еді. Так, кеттік. Бізде келесі Айшуақтың бөлмесі болу керек. Тоқсары. 90. Иә, тоқсары ұнатады ол. Делин фиолетовый ұнататынын білемін, әдейі түс түспен таңдаған болатын. Это жоқ қой. Бұл бізде жаттығатын бөлме. Бұл әлі ремонт болып жатыр, өйткені осы модта бізде андай жаттығатын турник деген заттар жоқ, гир деген. А, мен мынау ма? Иә, мына Айшуақтың бөлмесі. Міне, Айшуақтың бөлмесі деп жазылып тұр. Міне, Айшуақтың бөлмесі бізде осындай. Қандай вау, қандай! Дәл Айшуақтың бөлмесіне қарап істеген болатын барлық бөлмені. Нұрландікіне, Нұрландікі ондай емес та, бірақ бізде компьютері, принтер, артында мынандай шкафы бар. И мына жаққа барсақ, бізде отырып хромакеге бір отырып видео түсірсе болады. Что за телевизор ма? Мына жақта үлкен телевизор. Мына неге қарамайсың, пиксельге? Мына жаққа жатып алып телевизор көрсе болады. Мына жақта отырып осындай әдемі шкафқа қараса болады, шөптен жасалған. Мына жақта онда печенье бар, если что. Сен выживаниедасың ба? Жоқ. Кредит сенде. Так, мынаны қосып қойыпсың, иә? Так, өшір. И ең соңғы этажды көрсетемін, шатырды. Так, міне, бізде шатыр бар. Сендер де білетін шығарсыңдар, ең соңғы этажында шатыр бар. Шатырда бізде, так, бізде шатырда бізде батут бар. Қандар, міне, бізде сары батут бар. Үстіне секірсек болады. Секірсең, секірген сайын үстіге секіре беретін боласың. И мына жақта бізде шашлик пісіретін зона. Қандар, мына жақта шашлик пісіруге болады. Мына жаққа былай оп етіп сосискаларды қойып қойсаң болады. Так, қоямыз, қоямыз. Маған қарады. Міне, төрт сосиска. Қара маған. Ё, маған. Қара. Қаяққа секіріп жатыр? Ұшып кетті анау. Ей, райға кетті ме, не? Короче, мына жақта бізде не тұрады да, и мынандай затты ұстап аламыз да, бұны оп етіп былай айналдырсақ болады, кәдімгі шашликтегідей. Оп, оп, міне, онда дауыспен еще үшеуі бар. Мына жақта сразу үш шашлик пісіретін. Мына жақта сандық. Мына кім есінде, алдыңғы бөлімдерде бар еді менің үйімде ше, бұрынғы. Қана, біз үш айнап тұр. Ау, кетті анау, кетті анау. Міне, уеба, күйіп кетейін деді. Ё, сәл ақ қалды, күйіп кетті ма деп ойлап қалыппын мен. Мына сосиска күйіп қалды ма деп ойласам. Так, жеп аламыз. Достар, бізде осындай обзор болған болатын. Сендерге тез болған болса, бірақ мен мынаны жасауға 1-2 сағатым кеткен болатын. Үш жақта мынандай кран бар, труба ма, не ол, андай ваннадан Бір шығатын. Көрсетейін ба? Не ол, не ол? Ей, ей, жарды ғой менің үйімді, жардың ғой мен әрең істеген декоративный заттарым. Мә, Делинің үйі кетті, бөлмесі. Если что, достар, бұл картаның дубликировать бар, копировать етілі. Короче, дым болған жоқ бұл картаға, если что. Уайымдамасаңдар болады. Қана жарсақ болады, если что. Так, жарамыз. Мә, менің бөлмемде бар айтпақшы, жасыл түсі. Мә, жарылып жатыр, айба. Не деп тас? Ебі, мына қана менің бөлмем тұр. Мына жақта астынан Нұрлан ағаптың бөлмесі. Сен ас бөлмең бар ғой, әрең Мына істеген. жақта флайс. Әрең істеген. Иә, не болыпты? И чё, ей, ишак, асханам жарайын деп жатыр. Еще вентилятор бар үстінде, если что, ысып кетсе болады. Мә, не істедің ол? Тренировочный зал ше? Мә, тренировочный залда ше еще екі вентилятор. Неге десеңдер, жаттаған жерде адам қатты ысиды, сол үшін екі вентилятор қойған болатынмын. Мә, жаттаған жердің бәрі бұзылды. Мына жақта Флейстің бөлмесі бар. Мына жақта Ринаттың бөлмесі бар, если что. Ё-моё, андай Айшуақтың бөлмесі жоқ, Флейстікі жартысы жоқ, Ринаттікі әлі тірі. Қара, Ринаттікі әлі тірі екен. Едің ішіне дым болмаған почти. Мына жақта гирляндасына тұр. Ана жақта даже, еба, бұзайын деп жатыр мынау. Жара берсін, пофиг, бізде копированный картасы бар, если что, уайымдамасақ болады. Жарылған жарамаймын. Өңді жарылған ба, не? Нұрлан күн жарамаймын дейді да, оның жартысы жоқ. Мына жақта шай ішетін жер. Қан Нұрлан ұнатамын деп жармай жатыр, қараңдаршы әдейі. Оны копировать етіп алған, не неғып жүрмейсің? По-любому жарайын деп отырған, по-любому жарайын деп отыр. Мынаны қараңдар, ё-моё, 13-ауылды бұзайын деп отырғандар. Еба, кетті мынау. Мә, ванныша, біз бәріміз бірге, мә, общий туалетті құртты мынау. Общий әжетхана деп үстіне жазып қойған едім. Мына жақта телевизор, компьютер, бәрі кетті ана, диван, асхана. Мә, асхана тірі екен. У, күшті, күшті, отыра аламыз. Ана киім жатып отырайық. Бұзбаймын. Асхананы бұзбаймыз дейді, неге? Әдемі ба? Әдемі істедім бе? Әдемі істелінген, конечно. Мен өте күшті, әдемі істеймін. Айтпақшы, мен қолымда нан бар ғой, нанды, айтпақшы, тостерге пісіруге болады. Оп, оп дейміз да, болды. Қандай тостерде пісетін болады ол. Қандай асхана бізде өте әдемі шыққан. Еще барлық бөлме, көргендеріңдей, мынандай светильниктер бар. Светильник шынымен істейтін болады, түнде жағып қойсаңдар болады. Если что, керек еместерін өшірсең болады. Короче, достар, сендерге осы Иту хаустың декорациясы ұнаса, 1-ден 10-ға шейін баға қойып кетсеңдер болады. Достар, видео соңына келген болатын. Мейрам бәрін жарған болатын. Криса, комментте бір бә деп жазып кетейін Мейрамбекке, жамандап па, білмеймін, бір нәрсе жазып кетсек болады. Ал мен видеоны бітіретін боламын. Баға қойып кетіңдер. Осы мебельді Телеграм қалдыратын боламын или бұрында полный обзор түсірген болатын, мына жақта барлық жиһаз емес. Ал мен видеоны бітіретін боламын. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар.